Қазақстан бидай өнін әлемдік нарыққа шығаруда көш бастап тұр. Әсіресе Ақмола облысы бидай және бидай өнімдерін 20 елге тасымалдайды. Өткен жылы өңір диқандары 6 миллион тонна өнім алған. Оның 2 миллион тоннасы кәреге жаратылды. Импорттаушы ел отандық өнімнің сапасын жоғары бағалап отыр. Ал Атбасарда ашылған диірмен күніне 150 тонна экологиялық таза өнім шығаруға қауқарлы. Кәсіпорында 30 адам еңбек етеді. Қазір 3 вагонға Тәжікстан жеткізілетін ұнды тиеп жатырмыз. Ауғанстан, Қырғызстан және еліміз бойынша да жеткіземіз.